Құрметті Сарқан ауданы тұрғындары мен қонақтары, Қазгидромет болжамы бойынша облыс аумағында плюс 40 градусқа дейін және одан да жоғары аптап ыстық күтілуде. Осыған байланысты Сарқан ауданы төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері Жоңғар-Алатау мемлекеттік ұлттық табиғи паркінің қызметкерлерімен бірлесіп табиғи өрттердің туындау қаупін азайту мақсатында өрт қауіпті кезеңде табиғат аясында демалыс кезінде азаматтардан төменгі өрт қауіпсіздігі талаптарын сақтауды сұраймыз. Жанып тұрған сіріңке мен темекі тұқылын лақтыруға жол бермеулеріңіз, орман және дала алқаптарына от жағуға жол бермеңіз. Табиғатта болғаннан кейін шыны ыдыстарды өзіңізбен бірге алып жүру керек, өйткені күн сәулесі әйнектен өтіп құрғақ шөпті өртеп жіберуі мүмкін. Жаңғыз қоқыстарды шығару және елді мекендердің аумағында жинау, құрғақ өсімдіктерден тазарту және минералданған жолақтарды қалпына келтіру бойынша іс-шаралар жүргізу қажет. Табиғи өрттер туындаған жағдайда өртке қарсы қызметке 101 немесе 112 телефондар арқылы дереу хабарлаңыз. Рұқсат етілмеген күйдіру, ауыл шаруашылығы алқаптарында құрғақ шөптің бақылаусыз қалуы, сабанды жағу және орман мен дала алқаптарында өрт қауіпсіздік ережелерін сақтамаған үшін Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 336, 367, 410 баптары бойынша әкімшілік жауапкершілік көзделгеніне назар аударамыз.